Бүгін Астанада біз жеңістің мұрагерлеріміз атты республикалық әскери патриоттық эстафета бастау алды. Бұл шараға ұйытқы болып отырған ұлттық ұлан әскери бөлімі. Эстафетаның бас символы 1941 жылы 15 желтоқсанда құрылған 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туы болып саналады. Басты мақсат бейбір өмір үшін кеудесін оққа тосқан бабалар рухына тағзым етіп, осындай игі шара арқылы жас жауынгерлер санасына отансүйгіштік сезімін сіңіру. 92 күннің ішінде жауынгерлік ту 10,000 шақырымнан аса жерді жүріп өтіп, еліміздің 25 қаласын аралап шығады. Сол тумен қазір эстафета бойынша әрбір Қазақстанның түкпір-түкпір жеріне, сосын сондағы әскери бөлімдерге апарып, өзіміздің жауынгерлердің алдарына апарып, бәрінің естеріне кіргізіп, аталарымыздың, әкелеріміздің осы жеңіске жеткізгенін осы қазіргі ұрпақтар соны сақтап қалуға тиісті.